18 мамыр күні Солтүстік Қазақстан облысында сәтті қадам жобасы өз бастауын алды. Бұл жоба жастар үшін өте маңызды жобалардың бірі, себебі бұл жобаның екінші бағыты ол жетім қалған балаларға арналған жобалардың бірі. Бұл жобаның барысында біз жетім балаларды жұмыспен қамтамасыз етеміз. Бұл жоба 2013 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатыр, және де 2016 жылы өзгеріске ұшырады. Бұл жобаның барысында біз жетім балаларды жұмыспен қамтамасыз етеміз. 2016 жылы Жастан жастар қанаты Солтүстік Қазақстан облысында 10 мекемемен меморандум келісімшартқа қол қойылды. Бұл мекемелермен біз жұмыс істеп келе жатырмыз. 2017 жылы да тағы да жаңа 6 мекемемен біз келісімшартқа қол қойдық. 2016 жылдың қорытындысы бойынша 126 түлегі жұмыспен қамтамасыз етті. Оның 83 түлегі бізбен қол қойылған меморандумдардың арқасында жұмысқа кірді. Ал қалған 38 адам олар өз бетінше жұмысқа кірді. Кейбірлері әскер қатарында қазір өз борышын өтеуде, және де қалғандары тағы да оқуларын жалғастырып білім алуда. Біз жаңа 6 мекемемен меморандумға қол қойдық. Олар ТОО, Аликор, СК, жастар басқармасы, Солтүстік Қазақстан облысының жастар басқармасы, және де ТОО основание, көптеген ұйымдармен келісімшартқа қол қойылды. Бұл келісімшарттардың негізінде біз жастар қанаты өзіміздің осы жетімдердің арасынан түлектерді жұмысқа қамтамасыз етуге анкеталарын осы жұмыс берушіге арнайы хат ретінде жібереміз. Жұмыс беруші бұл анкеталарды қарап, олардан таңдап кездесуге шақырады. Бұл сәтті қадам жобасының негізгі үш несі бар, тармақтары бар. Бірінші тармағы ол осы оқу бітірген түлектерді Астана және де Алматы қаласында стажировкаға орналастыру. Бұл ең бірінші программасы. Бұл Қазақстан Республикасының Самұрық Қазына және де үлкен мемлекеттік компанияларында стажировкаға жібереді. Екінші бағдарламасы осы біздің жетім балаларды жұмысқа орналастыру. Ең басты мақсаты екінші бағдарламаның осы. Және де үшінші бағдарлама ол ұбт тапсыра алмаған, 50 балл ала алмаған оқушыларды ары қаратай немесе оқуға орналастыру, және немесе жұмыспен қамтамасыз ету. 2015-2016 оқу жылының қорытындысы бойынша 496 оқушы ұбт тапсыра алмаған болатын. Олардың 471-і қазіргі таңда оқумен қамтамасыз етіп, қазіргі таңда білім алып жатыр. Қалған оқушылардың арасында 5-і қазіргі таңда Қазақстан Республикасының Қорғаныс министрлігінде өзінің міндетін атқаруда, әскер қатарында міндетін атқаруда. Қалған 8 адам жұмыспен қамтамасыз етті. Қалған түлектер облыстан басқа Ресей Федерациясына немесе көршілес облыстарға көшкен болатын. Бүгінгі таңда мамыр айында қойылған осы сәтті қадам жобасының бастауы бұл жай ғана емес. Себебі қазіргі таңда көптеген оқушылар өзінің дипломдарын алып ең басты сұрағын өз алдында қоюға, қайда жұмысқа барам деп. Сол себепті біз жастандықтар жетім қалған оқушылар түлектермен жұмыс істеуге дайынбыз. Біз оларға әрдайым қол ұшын созып жұмыспен қамтамасыз етуге дайынбыз дегім келеді. Себебі көптеген жетім балалар бұл бағдарламаның бар екенін білмей отыр. Мүмкін осы сол жетім балалардың достары немесе құрбы құрдастары осы жоба жайлы ақпаратты біліп осы жастан жастар қанатына әрдайым келіп өзінің мүмкін анкетасын немесе өз жайлы жай ғана айтса болды. Біз осы меморандумның арқасында осы оқушыларды түлектерді жұмыспен қамтамасыз етуге енді бар күшімізді саламыз.